Шымкент қаласында шетелден жеткізілген 3000-ға жуық автокөлік тіркелген. Нөмірі 1-ші мамандандырылған халыққа қызмет орталығында таң сәрден ағылып жатқан азаматтардың қарасы көп. Түске дейін 100 адам өтініш берсе, оның 3-еуі көліктеріне қазақстандық нөмір тақты. Бүгінгі жұмыс процесін арна тілшісі көріп қайтқан болатын. Шымкент қаласының тұрғыны Бағжан Молдахметов нөмірі 1-ші мамандандырылған халыққа қызмет орталығында таңертеңнен бері жүр. 2021 жылы ол Грузия қаласынан Kia Optima маркалы көлік алып келген болатын. Енді міне 23 қаңтардан бастап шетелдік автокөліктерді заңдастыру кезеңдерін тез әрі дұрыс өту жолдары бойынша нұсқаулықта көрсетілетін ережелерді орындап, 2 сағат ішінде қазақстандық нөмірін алмақ. Бір емес, бірнеше автокөлік әкелгенмін. Сол осы жақында президентіміздің айтқан заңы бойынша ілініп отырып 200 000 теңгелік жаңағы легализацияға. Енді сол бүгін азында келіп жаңағы очередке тұрып неге цоннан еговтан запрос алып одобрение алдық. Сосын сверкаға келдік, машинаның санақтарын, винкодтарын бәрін тексерді полиция қызметкерлері. Айтылған ақшасы бойынша тоның барлығын төлеп, тек паспорт, жаңағы мемлекеттік номердің барлығын төлеп, енді күтіп отырық, 2 сағатта дайын болады дейді. Былайынша мен, если бұл заң болмағанда, өлдім 1 200 000 300 000-ге түсетін едім да мен. Осының өзі 1 100 000 халыққа әжептеуір көмек деп ойлаймын. Құжаттар тізіміне тоқталсақ, өтініш берушінің жеке басын куәландыратын құжат, көлік құралының паспорты және тіркеу туралы куәлік, көлік құралына меншік құқығын растайтын құжат керек. Ал мамандардың айтуынша, өтінішті электрондық үкімет порталы арқылы немесе аталмыш орталыққа барып беруге болады. Егер қандай да бір сұрақ туындаса, олар оны шешу үшін әкімшілік полиция комитетіне жолдайды. Жалпы бұл заңдастыру науқаны қалай жүруде? Әркім өзі келіп электронный правительство ЕГОВ портал арқылы тапсырады, немесе Хомбанк приложениесі, немесе ЕГОВ мобайл приложение арқылы тапсыруға болады. Бізге келудің қажеті жоқ, келіп үйде болып тапсырып, осында келіп тек осмотр ғана өтеді. Бүгінгі жағдай бойынша көбісі сол неге запросқа келіп, ары қарай запросқа өтеді және соны күтіп отыр. А былай келіп жатқан не толық құжаттармен өтіп жатқан адам онша аса көп емес. Бүгінге кейін мысалы 100-ге жуық шамамен не келді. Тұтынушылар. Өтпеген жағдайда оларды дальше таможенная очистка проверка өздері жүреді. Оны біз жақтан тек қабылдап жібереміз, әлі орындайтын нелер кеден өткен деп өтпеген тексеріп, сол уақытта кейін өздері мотивированный жауап береді. Өздері не жайлы болса, сол қай жағдайда өтпей қалды, сол жағдай бойынша қарастырады. Көлік жүргізушілері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарына құжаттарын тапсырады. Сол құжаттарын тапсырғаннан кейін подтверждениесін беріп өткеннен кейін көлік құралы қарап тексеруден өтеді. Криминалист мамандар көлік құралын қарап тексеруден өткізіп, сверкалар беріледі. Кейіннен қайта мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып құжаттарын тапсырып, мемлекеттік тіркеу белгілері мен көлік құралын тіркеу куәліктерін алуға мүмкіндік беріліп отыр. Азаннан бері қазір бізге 20-дан астам көлік құралы қарап тексеруден өтті. Қалған жүйелерден өтпеген көлік құралының жүргізушілеріне арыздар беріліп, арыздары қабылдануда, іс құжаттарының көшірмелері жинақталып, тиісті органдарға жіберіліп, жолдама хаттармен. Тестті режим басталғаннан бастап бізде 3 көлік құралы тіркеліп өтті. Қазақстанда мына бүгінгі айтып отырмыз, 20 машинаның көбісі қарап тексеру өткіздік. Енді құжаттарын рәсімдеу барысында жолданды. Еске сала кетейік, полицейлер шетелдік автомобильдерді заңдастыру тек бір реттік акция екенін ескертті. Жүргізушілер бұны 1 шілдеге дейін қолдана алады. Салтанат Тұрсынбек, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.